Сәлеметсіздер ме, балалар? 93-ші сабақ математикалық мазмұндағы пікірлер ақиқат және жалған тақырыбы. Бұл сабақта сен математикалық мазмұндағы пікір құрастыруды және олардың ақиқат немесе жалған екендігін анықтауды үйренесің. Бірінші тапсырма. Жер сілкінісі кезінде деген сөздермен өз пікіріңді құрастыр. Олар қандай пікірлер болады? Сонымен, балалар, жер сілкінісі кезіндегі іс-әрекеттер заттардан алысырақ тұру. Бірінші. Екінші, жер сілкінісі кезінде үстел астына жасырыну. Үшінші, жер сілкінісі кезінде есіктің жақтауына тұру. Төртінші, жер сілкінісі кезінде шама жеткенше ғимараттан сыртқа шығуға тырысу. Екінші есепте келесі тұжымдардың дұрыстығын анықтауға тырыс дейді. 15 саны 5-тен 3 есе артық. 5-ті 3-ке көбейтсек 15 болды, яғни шынымен де 3 есе артық екен 5-тен. 15 саны, иә? Бұны біз ақиқат дейміз. Келесі, теңдеуді шешу дегеніміз оның түбірін табу. Иә, дұрыс айтады, ақиқат. Теңдеуді шешіп, оның мәнін тапқан кезде біз оның түбірі деп айтамыз. Кез келген шаршы тік төртбұрыш болып табылады. Дұрыс, ақиқат бұл. Себебі, шаршы деген ол өзгермейді, барлық қабырғасы тең және тік. Біз сондықтан оны тік төртбұрышқа жатқыза аламыз. Одан кейін, x кіші 3-тен қандай жағдайда анықтай алмайсың дейді. X белгісіз сан, біз оны анықтай алмаймыз. Үшінші тапсырма, математикалық жазбалар бойынша пікір құрастыр, олардың қайсысы дұрыс және қайсысы бұрыс. Немесе, қайсысы ақиқат, қайсысы жалған. Ал кеттік анықтаймыз. Мына жерде 12 көбейтілді 78 деп жазылып тұр. Пікір құрастырамыз бірінші. 12 мен 6 сандарының көбейтіндісі 72-ге тең деп тұр. Бұл ақиқат па, жалған ба? Көбейтейік, 12 6 көбейтсек, кешірдік алтын 12 1 ойда, 1 мен 6 көбейтеміз 6 ойда, мен 7 78 шығады екен. Яғни бұл ақиқат. Келесі 185 үлкен 97 деп тұр. 185 саны 97-ден үлкен деген пікір құрастырамыз. Енді сол пікірдің ақиқат жалған екендігін анықтаймыз. Шынымен үлкен бұл 185 97-ден? Иә, үлкен. Яғни бұл пікір ақиқат. Келесі үшінші 324 кіші 305-ден деп тұр. 324 саны 305-тен кіші деп пікір құрастырамыз да, оның ақиқатыне жалған екен анықтаймыз. Кіші ма 324 305-тен? Жоқ, үлкен, иә? Яғни бұл қате, бұрыс пікір. Жалған деп жазамыз. Келесі 47-тен 39-ды азайтамыз, тең 18. Пікір құрастырайық. 47 мен 19 сандарының айырмасы 18-ге тең. Енді есептеп көрейік. 47-тен 39-ды алсақ 8 шығады, солай ма? Ал мына жерде 18 деп қойыпты. Яғни бұл пікір жалған. Жазып қоямыз, жалған деп. Математикада дұрыс пікірлерді ақиқат, ал бұрыс пікірлерді жалған деп атайды. А ақиқат, Ж жалған деп. Осы А, Ж түрінде жазса болады. Енді алдыдағы есептерді осылай қысқартып, А, Ж деп жазамыз, балалар. Төртінші тапсырма, ақиқат пікірлерді оқы. Төмендегі пікірлердің барлығы, балалар, ақиқат кітаптағы, иә? Мысалға, А, дауыл кенеттен соғатын күшті жел деп анықтама берген. Дұрыс бұл. Ә, бұрқасын жел күшімен қарды ұйтқыта соққан боран. Б, көшкін тік беткейлерден қардың жылжуы. В, сел деген су құм тастан тұратын екпеті су тасқыны. Бұлардың барлығы ақиқат. Енді, дейді балалар, осы пікірлердің әр қайсын екендігі жалған деген сөзбен аяқталатын басқа пікірмен алмастыр. Мысалы, дауылдың кенеттен соғатын күшті жел екендігі жалған. Қандай пікір шықты? Қалай ойлайсыңдар, қандай пікір шықты? Жалған пікір шықты, иә? Дауылдың кенеттен соғатын күшті жел екендігі жалған. Ол жалған емес, ақиқат. Сондықтан жалған пікір шықты. Келесі екінші, бұрқасының жел күшімен қарды ұйтқыта соққан боран екендігі жалған. Қандай пікір бұл? Жалған пікір. Себебі бұрқасының жел күшімен қарды ұйтқыта соққан боран екендігі ол ақиқат. Көшкіннің тік беткейлерден қардың жылжуы екендігі жалған деген пікір бізге нені білдіреді? Ол жалғанды білдіреді. Селдің суы құм тастан тұратын екпінді су тасқыны екендігі жалған. Бұл пікірде жалған болып табылады. Бесінші тапсырма, берілген жазбалар бойынша пікір құрастыр. Олар ақиқат па, жалған ба? Ақиқат теңдіктер мен теңсіздіктерді жаз. Кеттік, көрейік. 8 бен 9-дың көбейтісі 63-ке тең деген пікір болсын, иә? Жалған ба, ақиқат па? Қалай ойлайсыңдар? 8-де 9-ым қанша? Көбейтейік. 72, иә, негізінде. 63 деп тұр ма жер, сондықтан ол жалған пікір болады. 24 пен 3-тің бөлінісі 8-ге тең дейді. Көрейік, 24-ті 3-ке бөлсек 8.
8 деп тұр бұл жерде де, сондықтан ақиқат пікір бұл. 16 қосу 8 бөлінген 4 тең, есептейік бірінші, біріншімі бұл жерде бөлу амалы орындалады. 8-ді 4-ке бөлеміз 2, 16-ға 2-ді қосамыз 18. Мына жерде 20 деп тұр. Яғни бұл жалған пікір. Келесі, 2 метр кіші 200 сантиметрден дейді. 1 метрді 100 сантиметр бар екен белгілі. Сонда 2 метрді 200 сантиметр болу керек. Яғни мына екеуі тең екен. Мына жерде кіші деп тұр метрді, сондықтан бұл жалған пікір. 3 минут үлкен, немесе көп 300 секундтан дейді. Солай ма балалар? 3 минут секундқа айналдырсақ қанша болады? Әр минутта 60 секундтан болса, 3-ке 6-ны көбейтеміз, 180 секунд болады. Ал 180 секунд 300 секундтан үлкен бе? Үлкен емес, кіші. Сондықтан бұл жалған пікір. Ал мына жерде 300 секундымыз үлкен деп жазып қоямыз. Дұрыс, дұрысын. Келесі 3600-ді бөлеміз 100-ге, оны бөлеміз 36-ға. Мына жерде нөлдер қысқарып кетеді 2 нөл бөлген кезде. Сонда 36-ны 1-ге бөлсек 36 қалады. Ал 36-ны 36-ға бөлсек 1 саны шығады. Мына жерде 0 деп тұр екен, сондықтан бұл да жалған пікір болып табылады. 6-шы есеп. Есеп бойынша өрнек жаз, есептерде артық мәліметтер бар ма дейді. Арасы 880 км болатын екі қаладан бір уақытта бір-біріне қарама-қарсы екі пойыз шықты. Бірінші пойызда 15 вагон, ал екіншісінде одан 2 вагон артық. Бірінші пойыздың жылдамдығы 50 км сағат, екіншісіндікі 60 км сағат. Пойыздар қанша сағаттан кейін кездеседі? Біз оны бір ғана өрнекпен шығара аламыз. Ол өрнекті балалар мына формулаға сүйенеміз. Уақытты табу үшін ара қашықты бөлеміз жақындау жылдамдығына. Ал жақындау жылдамдығы дегеніміз сол екі жылдамдықтың қосындысы. Жазайық. S деген 880 бөлеміз V1 50, V2 60. 50-ге 60-ты қоссақ 110, 880-ді 110-ға бөлсек 8 шығады. Сонда жауабы олар 8 сағаттан кейін кездеседі екен. Міне 8, Т, міне екеуі. Сонымен уақыт таптық тек қана осылай. Енді есептерде артық мәліметтер бар ма дейді. Әрине бар. Мына вагон туралы бірінші пойызда 15 вагон, екіншіде одан 2 вагон артық екені бізге есеп шығаруға қатысы жоқ. Қажет емес. Сондықтан бұл мәліметтер артық. Және де астына мен бұрынғыдай шығарып жүрдік қой арифметикалық тәсіл. Оны да жазып қойдым. Берілген жазамыз, жақындау жылдамдығын табамыз. Одан кейін тыны табамыз. Ара қашықты бөлеміз жақындау жылдамдығына. Сонда 8 сағат шығады. Жауабы пойыздар 8 сағаттан кейін кездеседі. Не бір өрнекпен шығара салсаң да болады, арифметикалық тәсілмен толық жазып шықсаңдар да болады. 7-ші есеп тек ақиқат пікірлерді көшіріп жазыңдар дейді. Қазір мына 7 пікірді анықтап шығайық, қайсы ақиқат, қайсы жалған, иә? Бірақ сендер тек ақиқат пікірді көшіріп жазасыңдар. Кеттік. Бірінші, 7 санын 6 есе арттырып 42 санын алдық. Есе арттыру деген көбейту. 7-ге 6-ны көбейтеміз 42. Дұрыс. Бұл ақиқат пікір. 64-ті 8-ге бөлгенде 7 шықты. 64 8-ге бөлгенде 8 шығады ғой. 7 емес. Сондықтан бұл жалған пікір. 9 пен 8-дің қосындысы 17-ге тең. 9-ға 8-ді қосамыз, тең 17 дұрыс, иә? Яғни ақиқат пікір. 9-ды 21-ге арттырып 30 санын алдық. 9-ды 21-ге арттыру деген қосу. 21-ге қосамыз 9, тең 30. Дұрыс, ақиқат пікір. 9 пен 7-нің көбейтіні 81-ге тең. 9 жердегі 7 63 емес пе? 81 емес, иә? Сондықтан бұл жалған пікір. 48 пен 6 сандардың бөлінісі 8-ге тең. 48-ді 6-ға бөлсек 8 шығады. Дұрыс қой. Ақиқат пікір. Азайғыш азайтқыштан кіші. Азайғыш азайын деп тұрған сан ғой. Бұл азайтқыштан үлкен болады. Сондықтан бұл да жалған ақпарат. Енді өзің осыған ұқсаған ақиқат және жалған пікірлер құр дейді. Мысалы 49 пен 7-нің бөлінісі 7-ге тең дейді. 49-ды 7-ге бөлсек 7 шығады ғой. Сондықтан ақиқат пікір. 15-ті 17-ге арттырғанда 30 шықты. 15-ті 17-ге қоссақ, арттыру деген қосу, иә, 32 болады. Мына жерде 30 деп тұр, сондықтан бұл жалған. 10 мен 10-ның көбейтіндісі 100-ге тең. 10 мен 10-ды көбейтсек 100 шығады, иә? Дұрыс, ақиқат пікір. 83-ті 77-ге кемітіп 5 санын алдық дейді. Хабары сөйлем нүкте тұрады. 83-ті 77-ге кемітіп, яғни 77-ні азайтамыз кеміту деген, иә? Сонда 83 азайту 77 тең 6 болады, иә? Мына жерде 5 деп тұр, сондықтан бұл жалған пікір. Осылай осыған ұқсаған пікірлер өздерің құрасаңдар болады.
Сегізінші тапсырма ойлан және жауап бер дейді. Аю, қасқыр және түлкі алаңқайда әңгімелесіп тұрды. Аю, түлкі ең қу аң емес деді. Түлкі, мен аюға қарағанда қумын деді. Қасқыр, түлкі маған қарағанда қу деді. Ең қу аң өтірік айтқан болса, ал қалғандар шындығын айтты. Ең қу аң қайсысы? Аюдан бастайық. Аю, мысалға, біз алайық қу аң. Ең қу аң осы аю екен деп ойлайық. Оның пікірі жалған болу керек, қалғанынікі шын болу керек. Көрейік, аю түлкі ең қу аң емес деді. Бұл өтірік болса, түлкі ең қу аң емес деп тұр, бұл өзі қу аң болып шығу керек қой соңында. Ал түлкі мен аюға қарағанда қумын дейді. Бұл мына екі пікір шындық болу керек. Ал егер аю қу болса, мен аюға қарағанда қумын деген шындық, ол шындық. Мынау шындық емес болып қалады сонда аюдың айтқаны. Себебі мына екеуінікі түлкі мен қасқырдікі ол шындық. Түлкі маған қарағанда қу дейді, екеуінікі шындық болу керек еді. Егер аю шынымен де ең қуаң болса, яғни бұл нұсқа болмайды. Келесі түлкіге көшейік, түлкі ең қуаң деп алайық. Онда түлкінің айтқан пікірі жалған болады да, аю мен қасқырдікі ақиқат болу керек. Көрейік, түлкі айтты, мен аюға қарағанда қумын деді. Яғни ол өтірік, аюға қарағанда қумын деген сөз өтірік болады да, аю түлкі ең қу аң емес дейді, бұл шындық болу керек. Түлкі негізі қу деп алып қарастырсақ, мына жерде аю түлкі ең қу аң емес деп тұр. Яғни бұл вариантта бұл нұсқада қабыл болмайды, дұрыс болмайды. Енді қасқырға көшейік, түлкі маған қарағанда қу деді. Бұл өтірік, өтірік айтып тұр. Негізінде қасқыр қу, айтқан өтірік, ал мына екеуінікі шын болу керек. Көрейік, егер қасқыр қу болса, мынау не депті? Аю түлкі ең қу аң емес дейді. Шындық. Түлкі, мен аюға қарағанда қумын дейді. Шындық, аюға қарағанда қу, бірақ қасқырға қарағанда қу емес. Сонымен ең қуан бізде қуан қасқыр екен. Осымен 8-ші тапсырма аяқталды. 9-ші тапсырма математикалық жазбалардан пікірлер құрастыр және жаз. Осы пікірлердің ақиқаттығын анықта дейді. Балалар пікірлер деген хабарлы сөйлем болады, нүктемен нүкте қойылады соңына. Кәдімгідей сөзбен пікір жазамыз. Мысалға, бірінші есепте 120 артық 130-дан деп тұр. Осыны сөзбен жазуымыз керек. 120 саны 130-дан артық. Енді бұл ақиқат пікір ма, жалған пікір ма? 120-130-дан жалпы артық па, үлкен ба? Балалар кіші, сондықтан бұл қате пікір, яғни жалған деп жазамыз бұған. Келесі 90 саны 20-дан артық. Шынымен де артық қой 90-20-дан. Бұл ақиқат пікір. 60 саны 50-ден кем. Кем емес 60-50-ден. Сондықтан бұл жалған. 90 саны 70-ден артық. 90-70-ден артық. Ақиқат. 150 саны 80-нен кем. 150 саны 80-нен кем. Кем ба? Кем емес. 150 үлкен артық қой 80-нен. Сондықтан бұл пікір жалған болады. Келесі 810 саны 90-нан кем. 810 сан 90-нан кем кіші болмайды ғой, үлкен болады. Сондықтан бұл пікіріміз де жалған болып табылады. Осымен сабақ аяқталды. Сау болыңдар, балалар.